Армысыздар, Ұлттық арнаның тікелей эфирінде ақпарат, студияда Саламат Омаш, сурдодармада Самал Нұрым. Президент Қасым-Жомарт Тоқаев Нұр Отан партиясының төрағасы болып сайланды. Онлайн форматта өткен саяси ұйымның 21-ші съезінде оның кандидатурасы бір ауыздан қабылданды. Жиында сөз алған мемлекет басшысы қаңтар оқиғасынан сабақ алуымыз керегін айтты. Президент өз сөзінде бұдан былай мұндай қасіретке жол бермейміз. Халқымыз бірлігінің арқасында осы сын қатерге төтеп берді. Қазір алдымызда барлық саланы қайта жаңғырту міндеті тұр деді. Мемлекет басшысы таяу арада өзінің партиядан кетуі мүмкін екенін де айтып қалды. Ол өз сөзінде мен конституциялық міндетім биліктің барлық тармақтарының келісілген іс-әрекетін және мемлекеттік органдардың халық алдындағы жауапкершілігін қамтамасыз ету. Әрине, бұл жағдайда президенттің қандай да бір партиялар мен қозғалыстардың қызметінен алшақ болғаны жөн. Сондықтан біраз уақыттан кейін бәлкім биылғы жылдың соңына қарай менің Нұр Отан партиясына төрағалық ету мәселесін қайта қараймыз деді. Мәжілістегі партия фракциясының жұмысын қайта бастау қажет. Олар қоғаммен тығыз байланыста болуы тиіс. Президент жүктеген негізгі міндеттердің бірі осы. Бұл алдағы реформаларды сапалы заңмен қамту үшін маңызды, ал депутаттардың қоғамда беделі жоқ. Қайғылы қаңтар оқиғасы кезінде бұл да анық көрінді. Мәслихат депутатының төсбелгісі жоғары кабинеттерге жолдама емес. Бұл халық мүддесі жолында жұмыс істеу керек деген сөз. Депутаттар осыны түсіну керек деді президент. Олар аймақтардағы әлеуметтік-экономикалық мәселелерді шешуге белсене қатысуы тиіс. Әйтпесе өңірлердегі проблемалар әкімнің айналасынан алшақтамайды. Халықтың ызасы да осыдан туады. Партия бой көрсетпейді. Көшбасшылар жоқ, сенімнен кеткен. Мемлекет басшысы диагнозын қойды. Енді кемшіліктерді тез арада жоюы тиіс. Алсын сағатта партия кадрлық әлеуеті түгілі ауқымды инфрақұрылымын да пайдалана алмады. Президент оларға бұдан былай оқиғалардың бел ортасынан табылуын талап етті. Сырттағы бақылаушының ұстанымы қабылданбайтынын да еске салды. Мемлекет басшысы Жас Отан партиясының жұмысын да сынады. Партия мүшелігінде 100 мыңнан астам адам бар. Бірақ қомақты ресурс дұрыс пайдаланылмайды. Мемлекет жұмыспен қамту, білім беру және жастарды оқыту бағытында бірқатар маңызды жобаларды атқарды. Алайда әлеуметтік сауалнама нәтижесінде жастардың көбі ол туралы білмейтін болып шықты. Жағдайды түбегейлі өзгерту керек деді президент. Тұрақты жұмысы жоқ жастармен арнайы іс-шаралар өткізу керек. Ол шараларға сенімді қоғамдық жұмыстармен айналысуға дайын жастарды тартқан жөн. Қаңтардағы қайғылы оқиғалар жастардың әлеуметтік-экономикалық бейімделуінде елеулі проблемалардың барын көрсетті. Бұған жергілікті атқарушы органдар да жалпы мемлекеттік басқару жүйесі кінәлі деді президент. Мемлекет басшысының тапсырмасымен Қорғас кеден бекетінде кешенді тексеру жұмыстары жалғасып жатыр. Бас прокуратурадан бастап құзырлы органдар мұндағы көлеңкелі бизнестің бар жоғын анықтап, статистика мәліметтерімен нақты тауар айналымының арасындағы алшақтықтарды қарауға кірісті. Қорғасқа арнайы сапармен барған қаржы министрі Ерлан Жамаубаев тауар тасымалдаушылармен, брокерлермен кездесіп, жалпы ахуалмен танысты. Министрдің айтуынша, дәл осы Қорғас кеден бекетін кешенді өзгерістер күтіп тұр. Ең бастысы, тауар айналымының ашықтығы қамтамасыз етіледі. Жүк көліктерінің кіріп шығуы жылдамдатылады. Транзиттік тауарлардың рәсімделу уақыты қысқарады. Мемлекеттік кірістер департаментінен бастап барлық кеден бекеттерінің кадрлық мәселесі қайта қаралмақ. Қандай да бір әлі бар топтар байып, немесе әлі бар бизнесмендер ғана жұмыс істеп, немесе басқа шағын орта бизнестің қандай да бір зиян келетін жағдайға жол бермеу керек. Сондықтан да біз жалпы ережелерді өзгертіп, бәріне ортақ бірдей ереже орнатып, бағаның ашықтығын қамтамасыз етіп, сол бағалар бойынша тауарларын әкеліп отса, әрине кедендік түсімдер көбейеді. Алматыда 33 сот сарапшысы қаңтар оқиғасындағы тонау мен тәртіпсіздікті тергеуге қатысып жатыр. Олардың 19-ы Алматыдан, қалғаны басқа өңірлерден келген. Үкіметтің хабарлауынша, сот сарапшылары қағаз бастылыққа салынып, жұмыс мерзімін кешіктіріп жатқан жоқ. Жалпы Алматыда құрылыс, тауар тану, өрт техникалық, баллистикалық және экономикалық сараптамалар жүргізіліп жатыр. Премьер-министрдің тапсырмасымен Әділет министрлігі 68 сот сарапшысынан тұратын қосымша резерв құрған. 31 қаңтардан бастап резервтегі мамандардың бір бөлігі өңірлерге барады. Шымкент қаласы мен Жамбыл, Қызылорда, Алматы, Ақтөбе, Шығыс Қазақстан облыстарында жүргізіліп жатыр. Алматы облысында лаңкестерге қарсы операциялар аяқталды. Бірақ полицейлер күшейтілген режимде жұмыс істеп, қоғамдық тәртіпті қамтамасыз етіп отыр. Облыс аумағында құқықтық тәртіп республикалық жедел алдын алу шаралары жүріп жатыр. Талдықорған қаласында тұрақты түрде 4 блокбекет тәулік бойы жұмыс істеп тұр. Халықтың емін-еркін жүріп тұруын қадағалайтын қосымша бақылау бейнекамералары орнатылып, саяжайларда рейдтік шаралар жүргізіліп жатыр. Облыс аумағында 19 модульдік бекет қойылды. Республикалық және облыстық маңызы бар жолдар мен ішкі жолдарда бақылау күшейтілді.
порядка 61 уголовное дело возбуждено. Жедел алдын алуу шаралары барысында 61 кылмыштык иш козголду. Бурун издөөдө жүргөн 11 кылмышкер колго түштү. 15 кару, 3 жарылгыч зат тәркиленди. 11 арнайы коргоонус куралы табылды. Бул багытта жумуштар әлде жалгасат. Алматы облысында жаппай тәртипсіздік кезінде ерлікпен қаза тапқан полиция қызметкерлерінің туыстарына мемлекеттік наградалар тапсырылды. Өңірге барған ішкі істер министрі Ерлан Тұрғымбаев арнайы жасақ қызметкері Дархан Барғанаевтың анасына 2-ші дәрежелі айбын орденін, әділет прапорщигі Ербол Ержановтың жарына 3-ші дәрежелі айбын орденін табыстады. Екі қызметкер де ғимараттарға шабуыл кезінде қаскөйлердің оғынан мерт болды. Олар біз үшін әрқашан отанға адал қызмет етудің ерліктің үлгісі болады, деді министр. Талай ер азаматтар курбандық болып кетті ғой. Еркек тоқты курбандық дейді. Енді артта қалған жастарға сабақ болады деп ойлаймын, бұндай жағдай болмасын. Елімізде тек бейбітшілік болсын. Қазақстан жақсы ел болсын. Елімізде жабылған банктердің шотында қалып қойған қаржы зейнетақы қорына аударылмақ. Депозиттерге кепілдік беру қорының хабарлауынша, соңғы бірнеше жылда Дельта банк, Эксим банк, Тенгри банк және Азия кредит банк секілді 9 қаржы ұйымы жұмысын тоқтатқан. Клиенттерге ондағы ақшасы толық қайтарылды, десе де депозиттегі және карточкалық шоттарындағы қаржысын қажет қылмаған мыңдаған адам бар. Енді мамырдан бастап олардың ақшасы зейнетақы қорына ерікті аударым ретінде аударылмақ. Карантиндік талаптарды жеңілдететін жаңа қаулы қабылданды. Құжатқа сәйкес жасыл аймақтағы өңірлерде ашық жобасына қатысушы нысандар қызметі шектелмейді. Ал сары және қызыл аймақтарда тыйымдар жеңілдетіледі. Нақтылар болсақ, эпиджағдайға байланысты келушілерге орындар саны белгіленген. Мысалы, ашық қосымшасындағы көк түс иелеріне 50-ден 70%-ға дейін, ал вирус жұқтыру қаупі жоғары өңірлерде 30-дан 60%-ға дейін ұлғайтылды. Алайда елордада вирус жұқтыру жағдайы ушығып тұр. Осы айдың басынан бері 72 мың адам ауруға шалдыққан. Бұл ел аумағында індетке іліккендердің 44,6%. Адамдардың кейбір тобы екпе қабылдағаннан гөрі инфекция жұқтырып айығуды жөн санайды. Бірақ бұл қате. Өйткені омикрон дельта штамға қарағанда 7 есе жұқпалы. Соның салдарынан халықтың біраз бөлігінде иммунитет әлсірейді. Сақтанудың жалғыз жолы вакциналу және ревакцинация. Жалпы ел аумағында өткен тәулікте 12,500-ден аса адам ауруға шалдықса, осы аралықта 11,500-ден науқас жазылып шықты. Қазір елімізде Түркістан облысы ғана жасыл, қалғандары қызыл аймақта. Павлодар облысының 48 мектебінде 90-ға жуық сынып карантинге жабылды. Ал коронавирустың таралуы 3,6 есе көбейген. Соңғы тәулікте індет 1140 адамнан анықталды. Қазір санитарлық бақылау шекарадағы өткізу пункттерде де күшейтілді. Соның арқасында басқа елдің 75 азаматына елге кіруге тыйым салынды. Ал ауру белгілері анықталған қазақстандық 8 азамат карантинге жатқызылды. Осы қаңтар айында аймақта 8 тұрғын індет салдарынан көз жұмған. Дәрігерлердің мәліметіне қарағанда, қаңтар айында коронавирус әсіресе балалар арасында көбейген. Оқу жылы басталғалы 2304 оқушы коронавирус жұқтырған. Облыста 48 мектепте 88 сынып карантинге жабылған. Мектепке дейінгі жастағы 138 баладан вирус анықталды. Олардың көбі Павлодар қаласында тұрады. Қырғызстан мен Тәжікстан шекарасындағы қақтығыстан 2 адам қаза тапты. Марқұм болғандар тәжік азаматтары. Тәжікстанның ұлттық қауіпсіздік комитетінің мәліметінше 10 адам жараланған, олардың арасында 6 сарбаз бар. Ал Қырғызстан тарапынан 11 адам зардап шекті. Қазір атыс тоқтап, шекарада жағдай тұрақталған. Тараптар оқ атуды тоқтатуға және шекараға тартылған қосымша әскерді алып кетуге келісті. Екі елдің құқық қорғау органдары шекара бойын бірлесе қадағалап жүріп, тәжік-қырғыз шекарасындағы жағдай бейсенбінің кешінде ушықты. Екі тарап қақтығысқа бір-бірін айыптады. Бірлескен комиссия оқиғаның мән-жайын тексеруге кіріскен. Қырғызстан мен Тәжікстан арасында шекараның айқындалмаған бөліктері үшін жанжал болып тұрады. Былтыр сәуірде тұрғындардың арасында басталған кикілжің соңы екі ел әскерилерінің қарулы қақтығысына ұласты. Атыс кезінде қос тараптан 49 адам қаза тауып, 287 тұрғын жараланған еді. АҚШ президенті Джо Байден Ресей Украинаға ақпанда басып кіру мүмкін екенін ескертті. Байден бұл туралы Украина президенті Владимир Зеленскиймен телефон арқылы әңгімелесу кезінде айтқан. Ақ үй өкілдерінің мәлімдеуінше, Ресей Украинаға шабуыл жасаған жағдайда АҚШ пен оның одақтастары батыл әрекет етуге дайын. Ал Мәскеу посткеңесті көршісіне шабуыл жасау жоспарда жоқ деп үнемі мәлімдеп келеді. АҚШ пен НАТО бейсенбіде Ресейдің талаптарына жазбаса жауап берді. Олар Мәскеудің әскери альянсқа Украинаны қоспау туралы талабын орындаудан бас тартқан. Бұған енді Кремль жауап
жауап беруі керек. НАТО болса, Ресейден Украина, Грузия мен Молдовадан әскерін әкетуді талап етті. Әскери альянстың бас хатшысы Йенс Столтенбергтің мәліметінше, ресейлік әскерилер бұл жерлерге аталған мемлекеттердің рұқсатынсыз шоғырланған. Ал Ресейдің талабы НАТО-ның шығысқа кеңеймеуі және ұйымға 1997 жылдан кейін қосылған елдерден альянс әскерін шығару. Сыртқы саясат ведомствосы президенттің жаңа реформаларын шетелде ақпараттық тұрғыда сүйемелдейді. Сонымен бірге шетелдік инвестиция тартуда әкімшілік құқықтық кедергілерді жоюға күш салады. Үкімет басшысы биылға арналған бағдарламаларды әзірлеу жөнінде кеңес өткізді. Осы ретте Ішкі істер министрлігі де өз жоспарымен бөлісті. Құқық қорғау органдары қызметкерлерінің құқықтық қорғалуын арттыруды атап өтті. Инфрақұрылым мен материалдық техникалық базаны да қалпына келтіру, модульдік бекеттер мен учаскелік полиция пункттерін салу көзделіп отыр. Ал импортты мастыру, тұрғын үй коммуналдық шаруашылығын цифрландыру, өңдеу өнеркәсібін көтеріп, жол сапасын арттыру индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігінің міндеті. Петропавлда азық-түлік төмендетілген бағамен сатылып жатыр. Өткен күзде тұрақтандыру қоры арқылы халық жиі тұтынатын картоп, ұн, қант, күріш, сұйық май сынды басқа да өнімдер молынан сатып алынған еді. Бұл тауарлар қаладағы 6 ірі дүкенде саудаланып жатыр. Тұрақтандыру қорындағы өнім келесі күзге дейін жетеді. Мәселен, қазір біз тұрған қоймада 900 тонна картоп, 200 тонна орам жапырақтағы осынша сәбіз сақтаулы. Бұл тауарларды кез келген қала тұрғыны сатып ала алады. Шектеу жоқ, бағасы қол жетімді. Ал Жамбыл облысында бағаны бақылау үшін сенім телефоны пайда болды. Оған кез келген тұрғын хабарласып, мәлімет бере алады. Облыс әкімі Бердібек Сапарбаев Тараздағы шағын аудандар ішіндегі дүкендерге тосыннан кіріп, әлеуметтік маңызы бар азық-түлік тауарларының бағасын тексерді. Өйткені сауда қызметін реттеу тәртібі бойынша сатушы тауар бағасына тек 15% ғана үстеме қоса алады. Кейбір дүкендер 25-30%-ға дейін көтеріп жіберген. Олардың иелеріне ескерту жасалып, шекті норманы бұзғандарға шара қолданылмақ. Маңғыстау облысында азық-түлік бағасының қымбаттағаны туралы қол орталыққа 17 шағым түскен. Өңірде қазір 54 мониторинг тобы әлеуметтік маңызы бар азық-түліктің бағасын бақылауда ұстап отыр. Бағалары 80 теңгелік жуа бар, 100 теңгелік жуа бар, картоп 190 Россия бар. Аймақта осында 50 шақты сауда орны бар. Мамандар кәсіпкерлерге бағаны негізсіз көтермеуді, 15%-дан артық үстемақы қоспауды ескертті. Ал талап орындалмаса, заңға сәйкес 30 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынады. Бұған дейін өңірде көкөніс қымбаттап кеткен болатын. Өнімді Павлодардағы өндірушілерден тікелей әкелетін кәсіпкерлер қазір картоп пен пияз арзандағанын айтады. Өңірде тұрақтандыру қоры жасақталған, қазір мұнда 1372 тонна азық-түлік пен 102 мың литр сұйық май бар. Мына Павлодарда бағасы тұрақтандық қазіргі бағасы 145-150 теңге. Оған дейін көтеріліп жатқан, шетелге шығалуға тоқтатқаннан кейін қазір тұрақтанды. Алдағы уақытта ол түсу деген түсет деген не бар, соны шетелге шығармаса. Себебі біздің бағамыз тұрақтануы сояққа байланысты, Павлодарға байланысты. Себебі үлкен қор Қазақстанның Павлодарда да қазір. Әзірге осы, алда ауа райы мәліметі сағат 20:00-де жүздескенше. Армысыздар, 29-шы қаңтар сенбіге арналған ауа райы болжаумен таныс болыңыздар. Солтүстікте жауын шашынсыз көшпелі бұлт шығады. Петропавлда күндіз 11, түнде 19 градус суық. Көкшетауда термометр бағаны күндіз 6, түнде 17 градус суықты көрсетеді. Қостанайда күндіз -10, түнде -16, Павлодарда күндіз 12, түнде 20 градус суық. Орталыққа қарай ойсақ, Қарағандыда күн бұлтты, термометр бағаны күндіз 0-ден 6, түнде 14 градус төмен. Жезқазғанда синоптиктердің болжамы бойынша қар жауады, күндіз 3, түнде 10 градус суық. Еліміздің шығысында күн ала бұлтты, Семей мен Өскеменде күндіз 11, түнде 23-26 градус суық. Батыстың басым бөлігінде күн бұлтты, Оралда қар жауы мүмкін, күндіз 9, түнде 11 градус суық. Атырауда термометр бағаны күндіз -5, түнде -8 градусты көрсетеді. Ақтөбеде ауа температурасы күндіз 0-ден 7, түнде 13 градус төмен. Ақтауда күндіз 4 градус жылы, түнде 1 градус суық. Күнгеге келетін болсақ, Талдықорғанда жауын шашынсыз көшпелі бұлт шығады. Сынап бағанасы күндіз +1, түнде -11 градусты көрсетеді. Қызылордада қар аралас жаңбыр жаууы мүмкін, күндіз 2, түнде 3 градус суық. Түркістанда
күндіз плюс 4, түнде плюс 1. Таразда ауа температурасы күндіз 0-6 градус жоғары, түнде 1 градус төмен. Республикалық маңызы бар қалаларға келетін болсақ, Шымкент пен Алматыда да қар аралас жаңбыр жауып ықтимал. Шымкентте күндіз 4, түнде 1 градус жылы. Алматыда термометр бағаны күндіз плюс 2, түнде минус 1 градусты көрсетеді. Нұр-Сұлтанда қар жауады, ауа температурасы күндіз 0-6, түнде 17 градус төмен. Назар аударып тыңдағандарыңызға рахмет. Ұлттық арна қосулы болсын.